Ақмола облысы Сандықтау ауылында 5 жасар қыз бала антисептик тауып алып, оны ішкеннен кейін көз жұмған. Сандықтау аудандық ауруханасында хабарланғанда, демалыс күні 5 жасар қыз бала шұғыл түрде ауруханаға жеткізілген. Бүлдіршін клиникалық өлім жағдайында болды. Дәрігерлер адреналиннан бастап, жасанды тыныс беру процедурасы сияқты қолдан келгеннің бәрін жасаған. Бірақ ауруханаға түскен сәттен 30 минуттан кейін бүлдіршін көз жұмды. Белгілі болғандай, қыз бала 27 жастағы туысымен үйде қалады. Анасы жұмысқа кеткен. Ата-анасы ажырасып кеткен. Қараусыз қалған бойда қыз сөреге шығып, ішінде антисептик бар бөтелкені тауып алған. Болжам бойынша ол сұйықтықты шырын деп ойлап ішіп қоюы мүмкін. Бұл іс бойынша қазір тексеріс жұмыстары жүргізіліп жатыр.